Шығыс Қазақстан облысында өзен көлдерде мұзды жару басталды. Тасқынға тосқын бағытындағы бұл жұмыс әуелі Ертіс пен Үлбі өзендерінде басталды. Қар мен жердің тоңы қалың жылдары Ертістің төменгі сағасындағы елді мекендерге қауіп төнеді. Сондықтан аймақта ақпан айынан бастап су басуы мүмкін. Аумақтарды әуеден шолып алдын ала мониторинг жүргізілді. Биыл облыстағы кейбір өзендердегі мұздың қалыңдығы 2 метрге жетеді. Енді күн райы күрт жылынса, қызыл су мұздың үстіне шығуы мүмкін. Сондықтан өзендердің сағасы тазартылып жатыр. Бүгінге дейін өңірде 500-ден аса арық аты және 400-ге жуық көпірдің мұзы ойылды. Ал қыс түскеннен бері 300 мың текше метр қар шығарылған. Жалпы аймақта 94 елді мекенде жасанды бөгет салынып, 15 мың тоннадан астам инертті материал дайындалды. Шаманайық ауданында бүгінгі таңда 20 мың текше метр қар шығарылды. 4,5 километр арықтар тазаланды. Инерттік материалдар дайындалды. Аудандық әкімдіктің резервінде ақша қаражат қарастырылған. Әрдірлі амалдарға орындау үшін ол қаражат саны жеткілікті.